Испанияның Аликанте провинциясында орман өртеніп жатыр. Қауіпті аймақта 200-ден астам тұрғын эвакуацияланған. Қызыл жалынды сөндіруге 100-деген маман, ондаған техника мен әскери ұшақ тартылған. Бірақ соған қарамастан тілсіз жауды ауыздықтау әзірге мүмкін болмай тұр. Сарапшылардың сөзінше, орман өртіне аймақтағы құрғақшылық себеп. Жергілікті синоптиктер белгілеген ауа температурасы былтырғы көрсеткіштен 10 градусқа жоғары болатынын ескертеді.